Бұл менің әкем еді. Ол дәл менің бөлмемнің есігінің алдында тұрды. Оның арқасында сол кезде кетіп бара жатқан, алып кеткен рюкзак ілулі тұрды. Барлығы 3 ай бұрын басталған. Біз әкем екеуміз компьютердің алдында отырғанбыз. Бір кезде есікке қатты соққы келді. Мен жүгіріп барып есікті аштым. Есіктің алдында анам тұрды. Оның жүзі қатты қорқып кеткен еді. Ол бірден есікті жауып алды. «Не болды?» деп біз сұрақ қойдық. Анам айтты. Менің артымнан 2 бейтаныс адам жүгіріп келді. Біреуі түгелдей қанға немесе бояуға боялған. Мен нақты білмеймін. Мен подъезде әрең жабылып үлгердім. Полиция шақыру керек. Әкем бұл біреулердің пранкі болуы мүмкін екенін айтты. Қазір адамдар мүлдем есінен адасып кеткен сияқты деді. Дәл сол кезде сыртта қатты дауыс естілді. Бәріміз терезеге жүріп бардық. Төменде жол апаты болған еді. Тып-тыныш жерде көлік апатқа ұшыраған. Көшеде біртүрлі нәрселер болып жатқандай еді. Келесі 2 күн біз үйден шықпадық. Теледидарда адамдардың шынданып басқаларға шабуыл жасағаны туралы жаңалықтар көбейе бастады. Айтуларынша, бұл Үндістаннан келген жаңа ауру екен. Адамдарға үйден шықпау керегі ескертілді, бірақ азық-түлік азая бастады. Біздің көршілер көшеге шыға бастады, ал көпшілігі қайта оралмады. Жаңалықтарда ең қауіптісі жұқтырған адамның тістеуі деп айтылды. Адамдар көшеде өліп жатты. Бір кеште бізге көршіміз Валерия ағай келді. Ол ас үйде әкеммен ұзақ сөйлесті. Келесі күні екеуі бір жаққа кетіп қалды. 2 сағаттан кейін олар қайтып келді. Олар 3 қорап азық-түлік алып келді. Консервілер мен басқа да тамақтар. Олар бірнеше рет осылай барып келді. Әкем, бұл азық-түлік бізге бірнеше айға жетеді деді. Бір аптадан кейін электр жарығы жиі өшетін болды. Кейін су да өшті. Біз көп тамақ жинап үлгердік. Бірақ бір күні Валерия ағай бір жаққа кетіп қалды және қайта оралмады. Сонда әкем оны іздеуге баруға шешім қабылдады. Ол тек үйдің айналасын ғана қарайым деп уәде берді. Анам оны жібергісі келмеді, бірақ әкем бәрібір кетті. Ол таңертең шықты. Біз күні бойы терезенің алдында тұрдық. Кейде балконға шығып қарайтынбыз. Бірақ көшеде ешкім көрінбеді. Жаңалықтарда да болмады. Әскер неге келмейді? Неге қаланы эвакуациямайды? Ешкім білмеді. Мүмкін енді әскер жоқ шығар. Мүмкін біз мүлде жалғыз қалған шығармыз. 2 күн өтті. Анам түнде жылап жүрді, бірақ маған білдірмеді. Ол маған қажетсіз ешқайда шықпауымды жиі ескерте бастады. Ол бір нәрсені біліп жүргендей еді. Сөйтіп, мені жалғыз қалдыруға дайындалып жүргендей көрінді. Кейін анам ауырып қалды. Ол қазіргі жағдайда аурумен күресе алмайтынын айтты. Егер ол осында қалса, маған қауіп төнуі мүмкін деді. Ол өлген адамдар қайта тіріледі деп естігенін айтты. Егер солай болса, ол маған қауіп төндіруі мүмкін деді. Мен бұған сенгім келмеді, бірақ соңғы күндері ол төсектен тұрмай жатты. Бір таңертең мен оны төсектен таппадым. Ол кетіп қалыпты. Қалай жиналып, қалай тұрып кеткенін мен білмеймін. Мен өзімді байқамай көшеде таптым. Үстімде тек шорты, тәпішке және футболка ғана бар еді. Мен айқайлап анам шақыра бастадым. Менің айқайымды естіп, тірі өліктер маған қарай келе бастады. Сол кезде мен есімді жиғандай болдым. Егер осында қалсам, олар мені жыртып тастайды. Ал ата-анам мен үшін жасағандардың бәрі бекер болады. Мен қайтадан үйге жүгіріп кіріп, есіктердің бәрін жаптым. Жастыққа басым тығып алып, қатты жылай бастадым. Алдымен әкемнен айырылдым, кейін анамнан. Мүмкін ол да енді сол тірі өліктердің арасында жүрген шығар. Ал қазір әкем менің алдымда тұр. Бірақ неге? Ол қалай қайта оралды? Ол үйдің ішіне қалай кірді? Сонда осы уақыт бойы ол үйдің подъездінде жүрген бе?